Қайрат, көлігің не болып жатыр? Не деген бітпейтін жөндеу ол? Моторын жөндеп жатыр деп айтқан жоқ дедім саған. Ол қазір бітетін шаруа емес. Қосалқы бөлшектерін қаладан алдыртып жатырмыз. Қайрат, сен болашақ балаң туралы ойлайсың ба? Әке болам, оларды асырау керек деп. Күлсім, сен неге сындай бересің? Не ұнамай жүр саған, айтшы? Қайрат, маған сенің соңғы кездегі тірлігің ұнап жүрген жоқ. Біз қашанғы апамдардың қолына қарап отыра береміз? Кім айтты саған апамдардың қолына қарап жүрміз деп? Сен ақша тапқаның бәле болды ғой. Сол ма жаныңа батып жүрген? Таңертең анау дастархан басында қабағың шытып отырсың. Оны апам байқамады емес, байқап отыр. Үндемей қояйын жарайды деп едім, міне әңгімені өзің бастап отырсың. Қайрат, неге дікең-дікең етесің? Мен осы үйдің отымен кіріп, күлмен шыққаннан басқа не істедім? Барлықтарың ашуларыңды менен аласыңдар. Апаң анау, не істесем де жақпайым. Бей, сен неге бұл әңгімен апамды араластырып отырсың, а? Сен өзгерейін деген екенсің, ә? Келесі жолы, мен апам туралы бірден айтатын болсаң, маған ренжіме, түсіндің ғой? Түсіндің бе? Қайрат, мен артық ештеңе айтқан жоқпын. Ол сен адамның жынына тиіп жүрген. Е, Күлсім. Тоқта. Е, тоқта деймін саған. Е, сені көлік көбірің ақшаң міндетсініп тұрсың ба? А? Қайтарып берем сол ақшаңды. Қараш үндемеге сайын басқа шығып бара жатқанын. Ақымақ. Бұларға не жетпейді? А? Не болды? Thank you.